Алматы қаласында шағын және орта бизнес өкілдерінің қатары көбейді. Соңғы 2 жылда іскерлер саны 39%-ға артқан. Соның нәтижесінде биыл мемлекеттік бюджетке тек мегаполистен 3 триллион теңге көлемінде салық түсіпті. Бұдан бөлек 750 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылған. Шаһар экономикасының қозғаушы күші болып отырған жас кәсіпкерлерге қандай қолдау көрсетілуде? Шетелдік іскерлер қарысын қай салаға құйып жатыр? Айолым Көлжігіт айтады. Алматы талай жылдан бері ел экономикасының қозғаушы драйвері, өйткені соңғы 7 айдың ішінде республикалық қазынаға тек мегаполистен 2 триллион теңгеден аса қаражат түскен. Бұл былтырмен салыстырғанда 2 есеге көп, ал негізгі пайда көзі сауда-саттық пен өндіріс болып тұр. Экономиканың осылай қарқынды дамуы қалада жаңа 38 мың жұмыс орнын құруға мүмкіндік беріп отыр. Соңғы жылдары шағын және орта бизнес өкілдерінің күрт көбеюі шаһар экономикасының қарқынды дамуына ықпал еткен. Қазір қалада 380 мыңнан астам кәсіпкер бар. Мегаполистегі түрлі саладан түсетін және іскерлерді қоса алғанда жыл басынан бері республикалық бюджетке салық 46% өсіммен төленген. Мәселен, қаладағы танымал мына сауда ойын сау орталығының әр желісі мыңға жуық адамды жұмыспен қамтып отыр. 700 жалға алушы біздің қонақтарымызда қызметін көрсетіп жатыр. Барлығы 6500-ге таяу, 7000-ға таяу өзіміздің еліміздің қазақстандықтарға жұмыспен қамтамасыз етіп жатыр. Мына жалға алушылардың саны өсіп жатыр. Мынау келген қонақтарымыздың саны өсіп жатыр. Ішкі нарықты қанағаттандыратын өндіріс онлайн немесе қолма-қол сауда, жеткізу қызметі мен тамақтану орындары. Негізінен алматылық жастар бизнес ашуда осы салаларды көп таңдайды, дейді қалалық кәсіпкерлер палатасының басшылығы. Сондықтан шаһар экономикасының қан тамырына айналған бизнес өкілдерін қолдау мықтап қолға алынған. Солардың бірі жақында ғана ашылған көп функционалды орталық. Онда әскерлерге бір терезе қағидаты бойынша тегін көмек көрсетіледі екен. 800-ден астам біздің кәсіпкерлерге сервис қызметтер көрсетіледі. Оның ішінде бухгалтерия, маркетинг, заңды түрде басқалық құжаттар көмек көрсетіледі. Алматы қаласы бойынша кәсіпкерлер палатасында бізде өңірлік советтер бар. Ол советтің ішінде біз жалпы Алматы қаласындағы жүріп жатқан кәсіпкерлерге қандай көмек ретінде беру үшін барлық сол сұрақтар талқыланады. Қаладағы тиімді бастамаларға өзге елдердің іскерлері де көз қырын салса керек. Жыл басынан бері тікелей шетелдік инвестициялар ағыны 35,8% артыпты. Бұл шаһар бюджетін 2,3 миллиард долларға толтырып отыр. Мұндай өзгеріс еңбек нарығына да әсер етіп, 25 мыңнан аса адамды тұрақты жұмыспен қамтуға мүмкіндік берген. Ал жалпы ел бойынша мемлекеттік қолдау шараларының шапағатын көргендер 120 мыңға жуық азаматтың екі қолға бір күрек ұстауына сеп болыпты. Основным проектом, который является... Бизнес өкілдеріне кәсіпкерлікті дамыту 2021-2025 ұлттық жобасы аясында көмек көрсетіліп жатыр. Онда ісін жаңадан бастағандарға 2,5% мөлшерлемемен, ал бар бизнесті дамыту үшін 8%-ға дейін жеңілдетілген несие беріледі. Бұдан бөлек халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған бастау бизнес жобасы сұранысқа ие. Бұл бастама арқылы кәсіпкерлер 400 айлық есептік көрсеткіш көлемінде өтеусіз грант ала алады. Ұлттық экономика министрлігінің мәлімдеуінше, бизнес өкілдері тарапынан көбіне субсидияға сұраныс көп екен. Сондай-ақ ұлттық жоба аясында кәсібін дөңгелетіп отырғандар мен жаңадан іс бастағандарға 5 миллион теңге көлемінде гранттар беріліп келеді. Ол үшін мемлекет соңғы 10 жылда 17,16 миллиард теңге қаражат бөлген. Айолым Көлжігіт, Медет Саматұлы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.